Ене, мен тамақ ішіп болдым. Өзіңіз жинай салыңыз. Әлі, қалайсыңдар? Білейін бір жерге барайықшы. Миым айналып кетті ше. Шай тамақтан ығырым шықты. Иә, барайық, давайте. Өзің ғой шықпай қойған үйден. Все, келістік. Ой, жаным-ау, қалайсың өзің? Енем тамаққа тоймайды. Ой, уайымдама. Өзі пісіріп жесін. Қанша тырыссаң да бәрібір тамағыңды ұнатпайды. Одан да бөлек шығудың жолын ойла. Жан, енем соңғы кезде тым мазасыз болып кетті. Сәл шыда, қанша өмірі қалды дейсің. Жалғасы бар. Тіркеліп алып, ақылы сабағыма келіңіз. Иә, дұрыс айтасың. Мен күйеуімді көндіруім керек. Бала көтере алмай жүргеніме де сол енем кінәлі. Үнемі стрессте жүрмін. Жан, енем соңғы кезде тым мазасыз болып кетті. Сәл шыда, қанша өмірі қалды дейсің. Маматай, тамағым қандай бопты? Дәмді болыпты. Енем мені жақтырмайтын сияқты. Бір ретте мақтамады ғой. Жақсы, мен апаммен сөйлесіп көрейін, жаным. Апа, осы келініңізге неге риза емессіз? Олай деме. Келінге дауыс көтерген емеспін. Апа, мені кешіріңіз, сізді қарттар үйіне апарам деп шештім. Балам, ау сенер алар емеспін, мұның не? Балам, егер сенің шешімін осы болса, батамды бердім. Бақытты бол, жарығым.